Елімізде 1 миллион 400 мың адамның мойнында салық берешегі бар. Қазақстанның қарапайым азаматтары салық органдарына 14 миллиард теңге қарыз. Бұл туралы мемлекеттік кірістер комитетінің төрағасы Марат Сұлтанғазиев баспасөз мәслихатында айтты. Оның сөзінше, жеке тұлғалар үшін салықтық рақымшылық туралы заң күшіне енген. Яғни салық бойынша берешегі бар азаматтар негізгі берешек сомасын төлеу арқылы өсімпұлдардан құтыла алады. Рақымшылық жыл соңына дейін жалғаспақ. Проведено категорирование всех налогоплательщиков. 1 миллион 400 мың адамның негізгі берешегі 14 миллиард теңгеден асады. Ал өсімпұл көлемі 6,5 миллиард теңге. Оны рақымшылық арқылы кешіру көзделген. Заңды тұлғалар туралы айтсақ, шағын және орта бизнестің 90 мыңнан астам нысанында салық берешегі болған. Қазір соның 46% өтелді. Ал 18 мыңның салық қарызы қайтарылуы екі талай. Көбі банкротқа ұшыраған немесе қиын жағдайға тап болғандар.